үш парламенттік партияның және де бірнеше қоғамдық қозғалыстардың өкілдері бас қосып ортақ кандидатымызды қолдау туралы шешім қабылдадық және де сіздерді соған шақырып отырмыз. Мен өзім мысалы Семейге келген сайын ерекше сезіммен келіп отырмын. Себебі Семей деген кез келген қазақ үшін деген бұл ерекше мағыналы бір біздің енді рухани орталығымыз, біздің темірқазығымыз деп айтсам қателеспейтін шығар. Қазақ десек бұл Абай, қазақ десек бұл Алаш. Ал тіпті ең алғашқы Абай танушы болғанда Әлихан Бөкейхан кезінде түрмеге қамап былай жазды достарына: мен өз басқа заттарына уайымдамаймын, бір ғана Абайым сақталсын деп жазды. Себебі сол кезде бүкіл әлемді Абаймен танытқан сол Әлиханның өзі болған. Абайдың өлеңдерді жинап Санкт-Петербургға апарып, сол жақтан ең алғашқы сол кітапты шығарған болады бұл кісі. Әрине біздің партиямыз үшін Алаштың аты бөлек, Алаштың жолы да бөлек. Сол үшін мен Семейге келген сайын тағы да айтып отырмын, ерекше сезіммен келіп отырмын. Ал арамыздағы әрқайсымыз қазір мен осы Қасым-Жомарт Кемелұлын не үшін қолдауым керек деп ойлауымыз керек сияқты, да? Мысалы мен өзім үшін не үшін Тоқаевтың кандидатурасын қолдауды шештім. Себебі міне кеше ғана бұл кісі өзінің сайлауалды бағдарламасында кәсіпкерлер үшін, яғни біздің партиямыз үшін ең маңызды сайлау үшін бірнеше мықты бұрын кезде тіпті болмаған бастамаларға ие болып жатыр. Мысалы, дәстүрлі салаларымызды дамыту деген. Одан кейін бұрын кезде болмаған товарларды, бұрын кезде болмаған өнімді шығаратын салаларға жол беру. Үшіншіден, жастар кәсіпкерлікке, жас кәсіпкерлерге қолдау көрсету. Дәстүрлі салалар деген не біздің экономикамызда? Бұл әрине ең алдымен мұнай, газ шығару, металдар шығару. Мен сіздерге естеріңізге сала кетейін, жақында ғана референдум, конституция бойынша өткен референдум үстінде бәріміз осы ішінде бірнеше өте маңызды баптар ішінде бір ерекше бапты қолдадық. Жер және де жер үстіндегі, жер астындағы байлық халықтікі деген ұғымды қолдадық біздер. Яғни ары қарай қай бір инвестор болсын, шетелдік болсын, өзіміздікі болсын, олар бұл жер байлығын, біздің табиғи байлығымызды пайдалаған кезде ең алдымен сол саладан пайдасын көру, табысын көретін бенефициар еліміздің халқы өзі болу керек. Біз, яғни оны Тоқаев мырза жақында ғана Қарағандыда өндірушілермен келіскен кезде сол шетелдік инвесторларға бұл талап ретінде қойды. Ары қарай жай ғана бұл қолдарыңызға түскен не дейміз өндірісті пайдаланбай, оның үстінде оны жаңғырту керек, оған инвестиция салу керек, өзіміздің экологияларымызды сақтау керек деп осындай талаптар қойып отыр. Жаңа өнімді шығару, мысалы, мемлекет басшымыздың тапсырмасы. Біз қашанға дейін тек қана тағы да айтам, осы табиғи біздің байлығымызды қарап отыра береміз. Бүкіл әлем заманауи технологияларға қадам басты. Бүкіл әлем бұрын кезде, қолымызда, әрқайсымызда қазір қолымызда соткалар, телефондарымыз бар ғой. 20 жыл бұрын, 15 жыл бұрын мұндай технология болады деп ойда да болған жоқ қой. Ал неліктен біз басқа біреулер шығарған өнімді ғана қолданып, өзіміз ештеңе шығара алмай жатырмыз? Немене біздің еліміздің қабілетіне мұндай заттар түспей ме? Мұндай жаңалық түспей ме? Түседі. Біздің халқымыз ешкімнен кем емес. Олы ұлт ұстазы айтқандай, басқалардан кем қалмау үшін біз білімді, бай һәм күшті болуымыз керек. Білімді болу үшін оқу керек, бай болу үшін кәсіппен айналысу керек, ал мықты күшті болу үшін бірлік керек деп. Міне
осы кешегі президенттің осы әділетті Қазақстан деген бағдарламасында осы 3 бағытта бар. Үшінші жаңалық, тағы да айтамын, осы кәсіпкерлікке байланысты деген, бұл жас кәсіпкерлерге қолдау көрсету. Президент қазір жас кәсіпкерлерге 2,5%-пенен несие берейін деп отыр. Бұл нені көрсетіп жатыр? Біз енді қаншама мақтанып жүрсек те, жеріміз кен, жеріміз бай, халқымыз аз десек те. Бірақ барша қазақстандықтарды біз банкир, болмаса мұнайшы істей алмаймыз ғой. Әркім бұл дүниеде, бұл әлемде, әркім өз табысын, өз еңбегін арқылы табу керек. Мына оған жол беретін шағын және орта бизнес деген. Мына бұл бастама, президенттің бастамасы, осы шағын және орта бизнеске арналған. Тіпті сол бағдарламада Қасым-Жомарт Кемелұлы айтқандай 4,7 миллион шағын және орта бизнесті істейтін халықтың санын осы санға шейін біз жеткізуіміз керек деп тапсырма беріп жүр. Бұл үлкен жаңалық. Себебі расында қаңтар оқиғасында лаңкестер болған, төңкеріс ұйымдастырған азаматтар болған сияқты, адамдар болған сияқты. Бірақ алаңға шыққан арасында көпшілік кімдер болды? Өзіміз жастарымыз. Олар неліктен көшелерге шықты? Біреуінің жұмысы жоқ, біреуінің баспанасы жоқ, бәрінің үміті жоқ. Үміт беру үшін біз ең алдымен жастарымызды осындай кәсіппен, жұмыспен қамтуымыз керек. Және де бұл жолды Қасым-Жомарт Кемелұлы көрсетіп отыр. Және де оның үстінде 1 қыркүйекте жариялаған жолдауында осы күнәсіз бұлай кездейсоқ осы неге қаңтар кезінде көшеге шыққан азаматтарға рақымшылық жариялады. Күні кеше ғана біз мәжілісте бұндай жобаны мақұлдадық. Құдай берсе, біраз қазір кезде қабылған жастарымыз шығады, және де олар бұл рақымшылықты дұрыс түсіну керек. Үшінші мәселе деген, енді бұл сайлауалды бағдарлама деген бұл уәде ғой. Ал бұл уәдеге шейін біз не үшін, мысалы, біздің партиямыз оған дейін, осы бағдарламаға дейін Тоқаевтың кандидатурасын қолдаймыз деп шештік қой. Неліктен? Себебі осы қаңтар оқиғадан кейін президентіміз бірнеше өте маңызды, тағдыр шешуші ұсыныстарға, бастамаларға ие болды. Мысалы, мына конституциялық реформа. Қазір ғана бір мысалды келтірдім. Оның үстінде кәсіпкерлер үшін өте үлкен проблема деген. Енді кәсіпкерлік деген бұл еркін бәсекелестік, әділетті бәсекелестік. Ал оған ең алғашқы кедергі не? Бұл олигархизация, бұл монополия. Президенттің тапсырмасымен мемлекет үкіметтің жанындағы арнайы монополиясыздандыру комиссия жұмыс бастады. Сол комиссия ең алдымен темір жолдағы олигополияларды құртты. Елімізге 28 миллиард теңге қайтарылды. Бұл ақша кезінде 5 жыл бұрын біздер ақжолдықтар бұл мәселе парламент мінбеден көтерген болатынбыз. Бұл не деген сұмдық? Бір жекеменшік компания барша темір жолдарды өз қолына тартып алып, және де тарифті бірден тарифтерді кейбір жерде 12 есе, кейбір жерде 118 есе көтеріліп кетті. Міне осындай әділетсіздікке жол бермей қазіргі кезде президент Тоқаевтың тапсырмасымен арнайы мемлекеттік комиссия істеп жатыр. Яғни біз әділетті, ашық бәсекелестікке, әділетті кәсіпкерлерге де жол ашып отырмыз. Басқа да талай айтуға болады, құрметті әріптестер, бірақ қасымда үзеңгілестеріміз бас қосып отыр. Баршаңызды осы 20 қарашада дауыс беру учаскелеріне келіп, біздің ортақ кандидатымызды қолдауды өтінемін. Рахмет.